алейкум құрметті достар бүгінгі видеода біз құрманың керемет пайдалы әсері жөнінде айтатын боламыз сондықтан видеоны соңына дейін көріп қызықты ақпаратты жіберіп алмаңыздар құрма суыққа қарсы күресетін күшке ие сонымен қатар керемет антиоксиданттың рөлін атқарады оған қоса ісік ауруларының алдын алады құрма адам ағзасы үшін қажет болатын барлық дәрумендер мен минералды элементтердің қайнар көзі медицина мамандары күніне төрт дана құрма жеп ағзаны мыс калий магний және селен элементімен байытыңыз деп кеңес береді құрметті достар осы айдың аяғына дейін каналымызды 40 мың жазылушыға дейін жеткізуді жоспарлап отырмыз сондықтан видеоға лайк басуды каналға жазылуды және қоңыраушаны басуды ұмытпағайсыз сіздердің кішкене ғана әрекетіңіз біздерді жаңа пайдалы видеоларды сіз үшін шығаруға шабыттандырады құрма қайда өседі құрма пальмалар тұқымдасына жататын тропикалық жеміс тігінен 24 метр биіктікке дейін өсетін құрма пальмасы көбіне ыстық климатты аймақтарда өседі құрма өсіру шаруашылығымен көбіне сауд арабиясы ирак алжир мысыр судан сынды мемлекеттер айналысады аталық және аналық болып бөлінетін құрма ағашы ескі жапырақтарының түбімен бүртіктеліп өрліп өседі төбе жағындағы әдемі шашақты жапырақтардың ұзындығы 5 метрге дейін жетеді құрма отырғызғаннан кейін 4-5 жылдан соң барып жеміс бере бастайды салмағы 8 келіге дейін жететін бір шоғырына мыңнан аса жеміс бітеді әр ағашынан қырық келі жеміс алуға болады шамамен құрма ағашы 150 жылға дейін өмір сүреді құранда құрма туралы не дейінген? айша анамыздың айтуынша пайғамбарымыз Саллаху алейхи оразасын жас құрмамен жас құрма болмаса кепкен құрмамен ол болмаса сумен ашатын сол себепті құрмамен ауыз ашуды сүннет деп білген мұсылмандар қасиетті рамазан айында тастарханға құрма қоюды игі дәстүрге айналдырған тіпті құрманы ауызашардың сәні деп те айтуға болады құрамындағы қант мөлшерінің көптігі ораза ұстаған адамның күні бойғы денесінің әлсірегенін кетіретіндігін айтқан мамандар құрманы жай уақытта да жиі жеп тұруға кеңес беруде құрма қасиетті құранда аталған жемістердің бірі хазірет мәриям исаға алейхиссалам толғатып қатты қиналғанда алла тағала мейірім білдіріп оған құрма жеуді әмір еткен бұл жайлы мәриям сүресінде сөйтіп тұрғанда толғақ қысып құрма ағашына барып сүйенуге итермеледі қап бұрын өліп ұмытылып кеткенде болар еді деді күйзеліп сол сәтте періште төменнен былай деп дауыстады жабырқама раббың асты жағыңнан бір арық жасады құрма бұтағын өзіңе қарай сілкіле үстіңе жас құрмалар түссін содан іш же көзайым бол делінген жиырма үшінші жиырма аяттар тағы бір аятта құрманың өсуінде құдіреттің белгілерін көруге болатындығы баяндалған көктен су түсіргенде алла кейіннен сол арқылы әртүрлі өсімдіктер шығардық ол өсімдіктен бір жас бұтақ одан өсіп бір бірінің үстіне мінгескен дәндер масақтар өндіреміз құрма ағашынан жеміс толы салбырап тұрған бұтақтар бұған қоса жүзім зәйтүн анар бақшаларын өсіреміз бұлардың кейбіреуі бір біріне ұқсайды кейбірі ұқсамайды алғаш жеміс салғанда және толық піскен кезінде әрқайсысының жемісіне қараңдар күмәнсіз сенетін көпшілік үшін мұнда көптеген дәрістер бар әнғам сүресі 99 аят израильде жүргізілген зерттеулерде құрма мен алманы салыстырған нәтижесінде алмаға қарағанда құрмада витаминнің көптігі дәлелденген дәрігерлер тәтті әрі зиянды кәмпиттерді құрмамен алмастыруға кеңес береді құрманың құрамында калий мөлшері өте көп ол жүректің қалыпты жұмыс істеуіне пайдалы бұл өз кезегінде жүрек аурулары мен талмасының алдын алады құрма бауырды токсиндерден тазалауға көмектеседі сондай ақ цирроздың пайда болу қатерін төмендетеді бауыр фиброзы белгілерін жеңілдетеді ашқарынға желінсе ішектегі бауырдағы құрттарды өлтіреді құрма көз жанарының көру қабілетін жақсарта алады сәбіздегідей оның құрамында а дәруменінің мөлшері көп егер өзіңізді сергек әрі қуатты сезінгіңіз келсе құрманы жеп тұрыңыз бар болғаны төрт құрма жесеңіз бір күнге жетерлік энергия аласыз құрма бұл асқазан функциясы бұзылған кезде асқортуға таптырмас өнім оны асқазан шек жолының аурулары тіпті асқазан жарасының профилактикасы үшін пайдаланады шашыңыз сынғыш болса тері құрғаса әжім ерте пайда болса құрма жеу қажет оны косметикалық маскалар құрамына қосуға да болады себебі құрмада йодтың мөлшері де өте көп құрманы сүт араластырып қалампыр қосып ішсе өкпенің қабынуы сияқты тыныс жолдарына шипа құрманың құрамында танин көп болғандықтан дене жарақаттарын тез жазады құрма адамды арықтатады егер күрішпен бірге пісірсе семіртеді құрамында а е б дәрумендеріне де бай болғандықтан алмадағы темірдің екі құрмада табылады сол себепті қан болған кісіге көп жеуіне кеңес беріледі жаңа босанған ана үшін таптырмас жеміс өйткені ана сүтін көбейтеді сондай ақ ол обыр дертіне қарсы пайдалы құрамында микробы жоқ жеміс құрма сүйектерін үгітіп кофе ғып қайнатып ішсе жеке жүйесін тыныштандырып демалдырады сонымен қоса құрманы жатардан бұрын жесе сал ауруына қарсы өте пайдалы жүктілік кезінде көптеген әйелдің біраз уақыт жүрегі айнып физиологиялық өзгерісте жүреді нәтижесінде ағзада калий жетіспеушілігі басталады сондықтан жүкті әйел құрамында осы элементі бар тамақтарды жегені дұрыс калий құрмада көп мөлшерде бар деуге болады ол болашақ ананың ағзасындағы судың тепе теңдігін сақтауға көмектеседі калий ағзаға миға қажетті оттегін алуға көмектеседі және ойдың сергектігін қамтамасыз етеді мұнымен қоса ағзаға қажетті суды және бүйректегі қалдықтар мен зәрдің шығуын реттейді ағзадағы жеткілікті калий жоғары қан қысымын болдырмай дененің терісіне жақсы әсер береді құрманы әсіресе экологиясы нашар аудандарда тұратын адамдарға жеуге кеңес беріледі оған қоса мына аурудың алдын алуға ықпал етеді ағзаны қуаттандырады құрманың құрамы глюкозаға фруктозаға және сахарозаға бай бұл заттар ағзаны қуаттандырып күш береді майсыз әрі дәмді жеміс күні бойы шаршауды басып бойыңызға сергектік сыйлайды сондықтан да жұмыстан шаршап тіршілік қажытып жүрсе құрманы жеңіз құрма миды оятады құрма мида болатын кез келген келеңсіз жағдайлардың алдын алады тіпті ұйқыдағы миды оятуға қабілетті жемістің құрамындағы фенолин заты табиғи антиоксиданттың қызметін атқарады бұл зат өз кезегінде альцгеймер және деменция ақыл парасаттың кемдігі ауруларынан қорғайды құрма іш болдырмайды мамандар үнемі іші қатып үлкен дәретке уақытылы бармайтындарға құрма жеңіз деп ескертеді бұл кептірілген жемістің құрамында көптеген жасынық бар ішқатуды емдеу үшін төрт дана құрманы суға салып бетін жауып қоясыз таңертең жедетілген құрманы жесеңіз дертіңізден біржолата айығасыз іштің өтуін тоқтата алады құрма ішектің жұмысын жақсартады бұл жеміс ерейтін және ерімейтін талшыққа бай оған қоса пайдалы амин қышқылын табуға болады бұл екі зат асқазан ас қорыту жүйесінің жолдарын жақсартады жұмысын жеңілдетеді әрі артық заттардан тазалайды құрма қаназдықтан құтқарады Азада темір тапшылығының орнын толтырады себебі құрма темір элементінің қайнар көзі ендеше күніне төрт дана құрма жеу арқылы қаназдықтан бір жолата құтыласыз жүрек ауруының алдын алады құрма триглицеридтің деңгейін түсіруге қабілетті ал бұл зат қан тамырға май жинамауға септігін тигізеді аталған жемісті үзбей жейтіндер стресс күйзеліс ашушаңдық тоқырау сынды дерттен алыстайды құрма жыныстық қабілетті арттырады құрманың құрамындағы барлық заттар шәует жасушасының жағдайын жақсартады Салдардан еркектің жыныстық қабілеті артып қуаты тасиды құрма жеген адамның көру қабілеті жақсарады құрма каратаноид затына бай егер сіз құрма жеуді күнделікті әдетке айналдыратын болсаңыз су қараңғылықтан сақтанасыз есесіне көру қабілетіңіз артып жанарыңыз жақсарады құрма сүйектің саулығын нығайтады құрманың құрамында көп мөлшерде бор бар бұл элемент сүйектің саулығын жақсартуға мықты етуге қабілетті егер сіз остеопороз ауруларын жеңгіңіз келсе үзбей құрма жеңіз құрма аллергиядан айықтырады мамандар құрманың тағы керемет қасиетін анықтаған болатын олардың айтуына қарағанда құрманы көп жейтіндерде аллергияның белгілері байқалмайды тіпті мезгілді аллергиялық ринитті яғни мұрынның шырышты қабығының суық тиіп ауруын емдейді құрметті достар видеомыз ұнаған болса лайк басуды каналға жазылуды және қоңыраушаны басуды ұмытпағайсыз видеоны достарыңызға және туыстарыңызға жіберіп олардың да дені сау болуына өз септігіңізді тегізіңіз. келесі видеоларда жүздескенше аман сау тұрыңыздар